Қарағандыда бассейн салуға бөлінген бюджет қаражаты жымқырылды. Мердігер компанияның жұмысқа рекетін қаржылық мониторинг агенттігі тергеп жатыр. Аталмыш нысан балалар спортын дамытуға бағытталған еді. Десе де жауапты тұлғалар жалған актілер жасап, өзіне қарасты кәсіпорындарға ақша аударған. Салдарынан мемлекетке 130 миллион теңгеден астам залал келтірілді. Қазір күдікті ұсталып, үй қамаққа алынды. Сотқа дейінгі тергеу жалғасуда. Балалар спортын дамытуға бағытталған әлеуметтік маңызы бар объектің құрылысын бақылаған азамат, орындалған жұмыстардың жалған актілері бойынша жеткізілмеген құрылыс материалдары үшін өзіне қарасты кәсіпорынның шотына, сондай-ақ бассейн құрылысына қатысты жоқ басқа кәсіпорындардың хатына қаражат аударған. Мемлекетке орындалмаған жұмыстар мен жеткізілмеген материалдардан тұратын 130 миллион теңгеден астам залал келтірілген.